Видеоның шықпағанына көп болды. NN News. Біз бастаймыз. Сәлем достар, сіздермен бірге NN News'тың жүргізушілері Бектұрсын Нұрдәулет және Әбдірахман Жомарт. Я достар, бүгін Әбдірахман Жомарт досым менің жоқ, себебі бір-екі себептермен келе алмай қалды. Айт. Білеміз достар, көптен видео шықпай қойды, себебі Жомарт екеуміз сырқаттанып ауырып қалған болатынбыз. Бізді қолдап күткен жандардың барлығына Рахмет. Ал енді осы айдың соңғы жаңалықтарынан бастаймыз. NN Live TV-ге, яғни бізге қарсы шыққан кім? NN News'ты қалаулымды жамандаған үшін жекпе-жекке шақырамын. Әрине, кімдікі дұрыс, бұрыс екені халықтың өзі сараптайды, ал осындай бауырларымызға сәттілік тілейміз. Мен не деттім, сен ал деп тұрсың. Я, тағы да бір жаңалыққа келетін болсақ, Жан Ахмадиев бауырымыздың Қазақпыз ғой әнінің келесі бөлімі шықты. Ақысы жүр жер астында қазағымның кеншісі, шетелдікке кетіп жатыр байқұстардың еншісі. Я, өте керемет, ащы шындықтың барлығын айтып жатыр, бірақ арасында Шымкенттің әкімі туралы айтылған сөз халықтың ызасын келтірді. Әкім болған зың-зың айтып арналардан зыңылдап. Я, зыңылдап жүр екен, зың-зың әніне бейнебаян түсірген жігіттер кім екен? Я, Жан Ахмадиевтің өзі болатын. Менің ойымша, Ғабидолла Рахметоллаұлы басқа әкімдерге қарағанда өзінің жұмысын жақсы атқарды деп ойлаймын, әлде талай жұмыстарды атқарады деген сенімдеміз. Нельзя было закрыть. Николай Аластан. Не умеете строить, да? Не надо браться, знаешь? Не умеешь строить, не надо в этом участвовать. Достар, айтар сөзімізді ойланып айтайық, қалаулымдағындай болып қалмасын. Өте көп мына жерде. Мен өзім ұялып отырмын жерге. Соңғы жаңалықтардың ең сұмдығы Закова барында қазағымыздың қыздары ақша үшін шешінуде. 50 тысяч тенге! Қазағымыздың қыздарын сонша төмендетіп, бұндай сайыстардың болуы өте жиіркенішті. Мына бір жаңалық, күлетін жаңалық па, жылайтын жаңалық па білмедім. Өзіміздің елімізде қазақ тілін талап етіп, жанжал болған. Мен Қазақстанда қазақша қызмет алғым келеді. Сол жанжалдың соңы сотпен аяқталды. Сол сотта қазақ тілі сөйлеу міндетті екені белгіленіп, өзіміздің елімізде қазақ тілін сөйлегенімізге қуанып жатқан жайымыз бар. Я достар, білесіздер, алдарыңызда жаңа жыл мейрам келе жатыр. Сондықтан да жаңа жыл мейрам тойлауда барынша абай болыңыздар. Қызық қуамын деген ол дәл 31 желтоқсан күні бір көзінен айырылып қалды. Я, от шашудың қауіпсіздік ережесін сақтамағандықтан осындай жағдайлар болып жатыр. Қолыма тиітті, содан көзіме шашырып кетті. Я достар, осымен жаңалықтарымыз аяқталды. Ойларыңыз болса комментария жазып кетеміз. Сіздермен бірге болған Бектұрсын Нұрдәулет, арнайы NN News үшін. Каналға тіркелуді ұмытпаңыз және менің Instagram парақшамызға жазылып кетіңіздер. Ал енді достар, сіздерді келе жатқан жаңа жылдарыңызбен NN Live TV ұжымы шын жүректен құттықтайды. Я достар, жаңа жылды тойламау ол өз еріктеріңізде. Сіздерді NN Live TV шын жүректерінен құттықтайды. Сіздерге мол бақыт, зор денсаулық тілейді. 2018-ге NN Live TV дайын. Ал сіз дайынсыз.